Арайлы азаттықтың нұрын құшқан, шолпаны жырған күн шығыстан, тәуелсіз Қазақстан, туған елім, досы көп, бата алмай бірді дұшпан. Самсаған көкте қыран, күн байрағы, бүгінгі Қазақстан гүл жайнады. Атағы әлемге аян, айбары зор, даңға асқан, баға тасыған. Серік Әкірамұлы, тәуелсіз елім, өткені тағылым, ертеңге сенім бар, бақытты тағдырым, тәуелсіз елім бар, батырлар ерлігін, ұрпақты сүлгі еткен, байлығым, елдігім, қараймыз құрметпен. Гүл жинап құлпырған жерұйық мекенім, даламды сыр тұнған мақтаныш етемін. Көк аспаны мөлдіреп, тұрсын кең жерімнің көк туы желбіреп, мәңгіге елімнің. Уа дертім, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда. Өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алты алаш. Азаттығым, қадірің де жоқ онда саған. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәтті аманаты ғой маған, саған, оған да. Саясатқа сірмей алмай семсерді, езгі күнге теріп қылдым еңсемді. Желтоқсанда жалын атып жастығым, есті даңқшылардан қалды ма? 86 ерлігім бе ең соңғы? Желтоқсан. Алтыныңды арыстап құлаға, отыныңды айналдырсам алға, өз тіліңді досқа өттіріп, өз еліңде күн кешуге бола ма? Сол кешегі желтоқсанның аспанын, дүр сілкінтті жалын жұртқа жастарым. Отсыз қалса намыс өлер еді ғой, намыс өлсе керегі не басқаның. Сен қазағым, шыныменен ұлысың, ертең жайнап шығатұғын күн үшін. Үшінші сынып оқушысы Неверова Полина. Гуляш Ахметова, Жан дала, Жанар дала. Өзімсің Қазақстан, ән арманым да, аяулым алтын бесік қара орманым да. Бір нәрсе жетпейді деу қате болар. Өзіңдей ұлан байтақ далам барында гүл дала Қазақстаным. Керегі жоқ, дам еттім маған сорының. Халқым маған айсыз деме, жасай бер Қазақстаным. Дима Диана, тәуелсіз елім, тәуелсіздік тату тәңірдің, тәуелсіздік маңдайдағы бағым бұл, тәуелсіздік сыбағасы халқымның, тәуелсіздік таймасуғын тағым бұл, тәуелсіздік бабам берген аманат, тәуелсіздік келешектің кепілі, тәуелсіздік жүрмін сені бағалап, тәуелсіздік өткен күнің өтіле. Тәуелсіздік жыры, тәуелсіздік таңы аты, оян қазақ баласы, көк шапағын төгіп ту, айналана қарашы, қазақ елі байтақ далам, жерінде біз туып өскен, қазақ жері қымбат маған, табиғатына көз тоймаған, қазақ, менің елім қазақ жері, тауы орманы бар қалам. Осы елге барып мен үлкен сәулем ой салам, құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің дәрежесі. Тату тәтті бол, халқымыз әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Әлібек Шегебай, Қаратов Құлбектің монологы. Армансызбын, ажапсызбын, азатпын. Мен деген мың ғажап, әрі азап мың. Ұлтым үшін ұлтарақпын аз десең, сүйегімен де, сүтімен де қазақпын. Талай-талай тонаудың да таптаудың, өзімді өзім жоғалтуға шақ қалдым. Көк көйлекті көктемде туып, желтоқсанда еріп кеткен ақ қармын. Молодец. Жарайды. Мұқағали Мақатаев, Отан. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен, асқар тау, гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен Әнін сүйемін. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған Отан деп жыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықты, бозторғайы бұл оның шырылдаған. Отан, Отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүюмен де күйік екен, Отанды сүйгенің де күйік екен. Тәуелсіздік тұмарым, бәйтерегім, шырағым, ел мерейін өсіріп, елде шыңға. Көзімізде от жайнап, бойымызда жас қайрат. Алға басып келеміз, бойымызда көп байрақ. Түбімізде арай күн, рухымызда бар айбын. Санамызға сіңірді дана сөзі Абайдың. Серік Әкірамұлы, сан ғасыр аңсаған бабамыз, азаттық күні үшін күрескен, тарих көп тіл қатар даламыз. Ертеңнің орнына гүл өскен, әлемнің ашылды есігі, ынтымақ бірлігі жарасқан. Тербеткен бейбіт күн бесігі, мақтанам тәуелсіз еліммен. Астана, шаңырақ, Атырау, Алтайдың арасы, керегем секілді керілген. Білмесіңде, менің атым Ғазиз Амил. Мен екінші З сыныпта оқимын. Желтоқсан қуған дауын еске алып, тәуелсіздіксіз еді қандай тәтті. Оны аңсаумен жылдар өтті, кеш батты. 91-де қой жылы желтоқсанда аңсаған азаттықтың таңы атты. Білемін мен Рысқұлбеков қайраты. Жан еді ол арыстандай айбатты. Жаны жайсаң есіл бойлап өлгенде. Таң атпады, күн шықпады айбатты. Аза тұтып аспан толды жел жатты. Жүрек жұтқан жолбарыстай айбатты. Ұмытпаймыз ләззат пенен қайратты. Отаны үшін отқа түсті қорықпай. Өмірлерін құрбандыққа байлапты. Есімдерін ұрпақтары жаттайды, ерліктерін мәңгі есте сақтайды. Тәуелсіздік туын биік көтеріп, тілін, дінін ешкімге де сатпайды. Мен екінші сыныпта оқимын. Менің атым Саятова Нұрали. Тәуелсіздік жырлау. Халық тайды, төбемізде қыран құс, елін қорғар, еркін өскен ұланбыз. Ата-бабам мирас етіп қалдырған туған жерім, ана тілім ұраны. Бейбітшілік өзегінде тұрамыз. Жерім мынау, көз жетпейді қарасаң, тауларың сұлу, аспан менен таласа, шалқар көлім, өзендерің көп, ағып жатыр бір-бірімен жарыса. Мақтанамын, қуанамын балаша. Мен Азиямын, ұлым Ақжан Ақша. Бүгін жақсы, ал ертеңім тамаша. Елім еркін, жерім азат, ал халқым өмір сүреді еңбек етіп жаңаша. Көздерімде әрқашанда от ойнап, сөздерімде өшпейтұғын жалын бар. Жаннан гөрі қымбатырақ оларға ар. Мен жастарға, мен жастарға сенемін. Жарайсың. Тәуелсіз елім. Серік Әкірамұлы. Өткені тағылым, ертеңге сенім бар. Бақытты тағдырым, тәуелсіз елім бар. Батырлар ерлігін ұрпақты сергіткен. Байлығым, елдігім. Қараймыз құрметпен, гүл жайнап құлпырған жерұйық деген. 16 желтоқсан тәуелсіздік алған күн. Мерекеге ел тосқан ата менен барған күн. Мерекеге шығады бүкіл халық, біліп қой, отандастар ұғады. Тәуелсіздік ұлық той. Аралаймын ауылды тәуелсіздік күнімен. Батыр Қайрат ағаның суретіне үңілем. 16 желтоқсан тәуелсіздік алған күн. Мерекеге ел тосқан, шырқатып ән салған күн. Тәуелсіздік еркіндігім, қасиетім, қастерлім. Өзің барда өздігімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман қылып, отаныңа бұқалындық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге. Аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің. Менің Қазақстаным. Отаным деп, елім деп, орманым деп, гүлім деп, зар саламын, мақтанамын, Қазақстаным менің деп. Астанам деп, төрем деп, ұлан байтақ жерім деп, зар саламын, мақтанамын, Қазақстаным менің деп. Тәуелсіздік аларда кие бітер хан болсам тақтамаған, бара-бара жан қалмас жақтамаған. Құным қалса, тарихты кері аударып, салт бойынша өзімді ақтап алам. Бастан шірік балық тұтас болады, шірікті жеп қойған да мас болады. Ойым жиын патшаның тонын киіп, шаштараздың алғыны бас болады. Қан жалғаса биікте ми кетеді, сірі ішсең мезгіл. Қасиетім, қастерлім. Өзің барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңде арман ғып, боданына бұғаландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас берді. Уа, еркіндік, қош келдің. Өзегімде өртке ораған қоғамды, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмасы алты алаш. Аз саған жету қиын болса қаншалы, сақтап тұру қиынарық одан да. Ала берген азаттықтың әр сәті, аманат қой маған, саған, оған да. Саясат. Тәуелсіздік деген осы. Ардақтайтын ана тілім бастауы, ата заңым, арқа сүйер асқарым. Армандаған болашақты баянды, арландары жалындаған жастарым. Ажырында көгіміздің, тыныштығы жеріміздің. Тәуелсіздік деген осы, азаттығы еліміздің. Бауырына айналдырып сан ұлтты, бірлігі мен татулығы танытты. Жаңа ғасыр көшін бастап Қазақстан, жаңа күнге жетелейді халықты. Риза. Күнім нұрлы, түнім жарық, асыл мамық жастандық, жүрек жылы, ойым анық. Рахмет саған, бостандық. Көзім ашық, санам жарқын, болашаққа сертім нық. Алшам, басам, білім парқын, қадірлеймін еркіндік. Дінім биік, тыным құнды, болсамыз бар қазақтық. Үнім, бұл, үнім жарқын бұлбұл сынды, қастерлеймін азаттық. Ері батыр, қызы иба, Ербол, Ляззат, Кереген. Берекемді алам кима, менің елім егемен. Сынып оқушысы Базарбай Исаев. Қуанған күн туды, қуанған. Ендіктерді аралап еркін дүбір, алаулатты керемет көркіңді нұр. Алақайлап аспанға атып тұрып, берекелі бастаған өркіңді бір. Қуан, қазақ, күн туды қуанатын. Қазақ елі азат, қазақ жері азат, қазақ ері азат. Бұдан нұрлы шақ бар ма, бұдан асар бақ бар ма? Қуан, қазақ, күн туды қуанатын. Әдіптеді арманды әуелгі үміт, кекете алмас қазақты жау, ел күліп. Тәуелсіздік туындай биік еңсең, кетті бүгін келмеске тәуелділік. Қуан, қазақ, күн туды қуанатын. Әдіп қазақ елі азат, қазақ жері азат, қазақ ері азат. Бұдан нұрлы шақ бар ма, бұдан асар бақ бар ма? Қуан, қазақ, күн туды қуанатын. Кім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман ғып, боданына бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алты алаш. Азаттығым қадірі де жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой, маған, саған, оған да. Уа, еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп, боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншілеп тұрайын. Құдай берген ғұмырыңда өлшеулі. Қабірден хат. Қайрат Рысқұлбековтің монологы. Армансызбын, ажалсызбын, азатпын. Мендегі мұң ғажап, әрі азаппын. Ұлтым үшін ұлтарақпын аз десең, сүйегіммен, сүтіммен де қазақпын. Талай-талай тоналдым да тапталдым, өзімді өзім жоғалтуға шақ қалдым. Көк көйлекті көктемде туылып, желтоқсанда еріп кеткен ақ қармын. Күңіренсе үн шығады көрден де, шертілмеген шерім қанша шерменде. Өз тілінде өмір сүріп сонан соң, не жетеді өз тілінде өлгенге? Мен сұрасам теңдігімді сұрадым, теңдігімнің кемдігіне жыладым. Ай күзетіп ару сүйер жасында, мен ажалдың құшағына құладым. Бауыр қалды өзегіне өртеніп, ана қалды сүтін сауып аспанға. Тәуелсіздік қазақ үшін ғажап құт, ғажап құтқа жүрмейді енді мазақ түк. Бөрі мінез бабалардың арманы, айналайын алтын қанат азаттық. Саған құрбан жастығым да, жаным да, саған құрбан атпай қалған таңым да. Тереңдігі қабірден де тереңдеу, менің қайғым қазағымның қанында. Аман сәлем, тәуелсіздік! Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім. Өзің барда өзегімде жоқ шерім. Кеше сенің келбетіңді арман қылып, боданына бұғауланды басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердім. Уа, еркіндік, қош келдің! Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме өз Өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмас алты алаш, азаттығын қадірде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап қалу қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой маған, саған, оған да. Уа еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр тәнімді сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшен. Тәуелсіздік туғызып ұлы арманның ұлы күнін, дегендей әр қазақтың бүгінгі күн. Келіп ед мойындатып күллі әлемге, тек тағы да бір ұлылық. Туды деп жұрт іздеген аңсарлы күн, жүректі күмбірлетіп күй сандырған, жеткен ед танытқандай жер бетіне. Бір ұлттың тағы да бір қайсарлығы, сездіріп баба арманның өсиетін, сездіріп бар дегенге бас иетін. Туғанды бүгініне ұқтырғалы, кешегі ұлы ерліктер қасиетін. Күні деп Қызметпей бұл алаңнан өкпенде, желтоқсанда ызғақтан тітіркеніп көкпен бел. Бұл жер қалқам, асқақ рух шағысы өткен жер, қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға бөккен жер. Ерте сүйген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер, жатты мұнда естен танып кізілен алған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға алакөк, жас бүлдіршін сезімді жанар етіп қара көз. Сол арадан сатындықта елестейді қара бет, қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Жас бүлдіршін мұз құрсанған шыршаларға қара көз, заманының жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы, жанар мекен, хас тұлпары, нары жоқ, ал біреулер намысы жоқ, жігер, қауқар, қары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жан аяқтары деп. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жаны көп, тұрған солар аяз сұрған қызыл бетін ар боп, дәуірінің тауығына шашылмаған тары боп, тірліктегі әр ісіңнің жаңғырығы болады, бұл табиғи жасырын, заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сай сені бақыт не сор деп табады. Дүниенің дүр сілкіткен жас толқыны саналы, даңқын ешкім, ешкім бүрке алмас, оны да еске салады. Желтоқсанның бас алаңы қайсар алаңы. Алып қорған құлаған көрдім небары 6 жасымда. Алып тұлғалар жылаған көрдім бастарын сүйіп ғасырға. Алып таулардың шайқалғанын көрдім 6 жасымда, соны ұқтым. Алып сөздерді айта алған көрдім 6 жасымда, соны ұқтым. Алып кітаптар торыққанын көрдім ат төбел. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім. Өзім барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің. Өзегімде өрт қорған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшам басып жүре алмаса алты алаш, азаттығым қадірінде жоқ онда. Саясатқа серме алмай семсерді, езгі күнге тері қылды менсемді. Желтоқсанда жалын атып жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршындардың қалды ма? 86 ерлігім бе ең соңғы? Уа, еркіндік, құнын немен өлшенді? Уа, еркіндік, құнын немен өлшенді? Сені көктеп боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншіліп тұрайын, Құдай берген ғұмырымды өлшеулі. Қайрат егеулеп, шымырлатқан денені. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені. Көк тудың желбірегені, елдіктің асқақ өлеңі. Жан жаққа тартпай қазағым, бір сөзге жинал дегені.